Университетті қашықтықтан оқып бітіруге бір жыл қалды, алайда білім ордасының қызметкерлері оқыту форматының онлайннан офлайнға өзгеретінін айтты. Егер мұндай өзгеріс орын алса, жұмысымыздан шығып, табыссыз қаламыз. Жақында желіде осындай шағым білдірген студенттің видеосы тарады. Бүгін Қозыбаев университетінің басқарма төрағасының ректоры бойжеткеннің мәселесіне қатысты түсініктеме берді. Назар салайық. В следующем году я должна была получить диплом о высшем образовании. Но наш университет решил внести некоторые изменения без какого-либо согласования с нами. Нас просто поставили перед фактом. В следующем учебном году нас могут перевести на очную форму обучения. А затем попросили подать список студентов, которые намерены забирать документы. Надежда Чепикова жергілікті университетке 2019 жылы түскен. Бастапқыда күндізгі бөлімде қашықтықтан оқыту технологиясы арқылы білім алған. Яғни осы күнге дейін тапсырмаларды онлайн орындап, тек сессияны қара шаңырақта тапсырған. Өзінің орта білімі болғандықтан мектепте мұғалім болып жұмыс істейді екен. Енді оқу форматындағы жаңа өзгерістердің орын алуы қиындық туғызатынын айтады. Мы вынуждены подать заявление об отчислении по собственному желанию. Біз өз еркімізбен оқудан шығу туралы өтініш жазуға мәжбүрміз. Себебі топтастарының басым көпшілігі соның ішінде менде университетке барып оқи алмаймыз. Серке еткізген жаңалықты оқу жылына бір ай қалған кезде ғана айтты. Егер топта 12 адам жиналса, 5 апталық курс ұйымдастырылады екен. Олай болмаса, бізді күндізгі форматта оқитындармен қоспақшы. Ал бұған көнбесек оқудан шығарыламыз. Университеттің білім алушылары жұмыстарынан айрылғылары келмейді. Жоғары оқу орнының дипломы да ауадай қажет. Ендігі кезекте тілейтіндері соңғы оқу жылын бұрынғы форматта тәмамдау. Бұдан бөлек студенттерді қынжылтатын тағы бір мәселе бар. Бірінші курсқа қабылданар алдында жасалған келісім шартқа сәйкес бір жылдық оқу құны 198 000 теңгені құрайды. Егер өзгеріс күшіне енсе, сома шамамен 2 есеге өседі екен. Басқарма төрағасының ректоры Ерлан Шылановтың сөзінше оқыту формасы өзгермейді. Форма обучения заочная была в 2018 году официально законодательством прекращена. Сырттай оқыту 2018 жылы ресми түрде тоқтатылды. Дегенмен біздің университетте қашықтықтан оқыту технологиясы қолданылып келді. Бұл сырттай оқу емес. Енді онлайн білім алушылар сабақтың жартысын университет қабырғасында, қалғанын қашықтықтан оқитын болады. Ал оқудың бағасына келетін болсақ, студенттер мұғаліммен тікелей жұмыс істейтін болғандықтан соманың көлемі артады. Мұндай өзгеріс білім сапасын арттыруға септеседі, дейді Ерлан Шыланов. Сонымен жұмыс істейтін студенттердің жағдайы не болмақ? Мы понимаем, что очень многие студенты, они являются работающими людьми. Біз көп студенттің жұмыс жасайтынын білеміз. Оқуды тәмамдап, қолдарына диплом алулар үшін 3-4 нұсқа ойластырып көрдік. Соның ең тиімдісі 5 апталық курс. Яғни білім алушылар семестрді 5 апта бойы мұғаліммен бет-бет байланыста болып, сессия тапсырады. Кейін екінші семестр аяқталарда тағы сонша уақыт оқып, құжаттарын қолға алады. Жалпы білім ордасында 830 адам күндізгі бөлімде қашықтықтан оқыту технологиясы арқылы білім алуда. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.